Алаяқтық жолмен 20 миллион теңге алған Қостанайлық 19 жастағы Бақытгүл Дүйсекенова қатысты сот үкім шығарды. Ол өткен жылдың шілде айында ұсталған еді. Сотталушы Telegram арнадағы хабарландыру бойынша жұмысқа тұрған көрінеді. Сөйтіп белгісіз адамдар оған қай мекен жайға барып, қанша теңге алатынын нұсқап отырған. Бұл жеткен қаржының 10%-ын өзіне қалдырған осылайша адамдардан 20 миллион теңгеден астам қаражат жинапты. Ең көп қаржы берген социалистік еңбегері Алевтина Кузьмина. Ол 12 миллион теңгеден астам ақшаны алаяқтың қолына ұстатқан. Бақытгүл Дүйсекенова соңғы сөзінде кінәсін толық мойындап, өкінетінін айтып, шығынды толық өтейтінін жеткізді. Үкім заңды күшіне енген жоқ. Сот Дүйсекенова Бақытгүл Қайратқызын 190-шы баптың 1-ші тармағы, 4-ші және 3-ші бөлімі бойынша кінәлі деп танып, 3 жылға бас бостандығынан айырды. Жазасы қауіпсіздігі орташа мекемеде өтелсін.